Облыстық жастар шығармашылығы орталығы жанынан құрылған музыкалық театрдың труппасы кезекті қойылымдысында. Аталған өнер ұжымының мюзикльдері аз уақыттың ішінде көрермен көзайымына айналды. Бүгінде жастар театрының репертуары жаңа туындылармен толығып келеді. Қойылым «Достар серті» деп аталып, музыкалық спектакльде бала кезден бірге өскен достар, олардың жастық шақтары сахналанды. Ұжымның құрамында түрлі мамандық иелері бар, яғни бәрі бірдей кәсіби актерлар емес. Соған қарамастан, олардың өнерлері көрермендердің көңіліне жол тапты. Түрлі қиындықтар болады әрине, кейіпкерді сомдай алмайтын кезде кездеседі, бірақ бұл саланың адамы үнемі ізденісті талап етеді, дейді сахна шеберлері. Актердің ұнады деген рөлі, ол осы жерден өштім деген сөзі. Актер әрдайым да зенсіте жүреді. Осы спектакль арқылы әрине маған да ұнамаған сәттері көп болды, бірақ халық бағасын береді. Өнер ұжымының құрылу мақсаты өңірдегі жас таланттарды табу және олардың шеберліктерін шыңдап сахна төріне шығару. Бүгінде бұл мақсат жүзеге асты деуге болады. Түрлі мамандықтың иегері болса да, олар өз рөлдерін тамаша сомдап кейіпкерлерін ашып көрсетті. Шамалы қиындыққа қарамастан, сол барымызша жұмыла кірісіп осы батыс өңірінде, соның ішінде мысалы Оралда бұл мюзикл жанры бірінші рет қойылып жатыр, бірінші рет болып жатыр. Әлде де осындай жақсы қойылымдар халыққа тартып өтеміз деген ойдамыз. Халқымызға рахмет, көрермендерге рахмет. Арнайы жаңа келіп қолдарын соғып, әртістермен бірге толғанып, бірге қуанып, бірге күліп отырғандарына. Қойылымның басты ерекшелігі спектакль камералық оркестрдің сүйемелдеуімен және жанды дауыста орындалды. Ақболат Мұстажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.